Алтыншы сабақ, товар іздеу. Бірінші жолы фотомен, яғни кез келген затты, өзіңізге ұнаған затты суретке түсіріп аласыз, немесе скрин жасап сақтап аласыз. Сосын осы сайтта тұрған мына камераның үстінен бассаңыз, осылай сізді галереяға жібереді. Сол жіберген уақытта жаңа осы жерден өзіңізге іздейтін товарды іздейсіз. Мысалға, мен осы ыдысты іздейін дедім. Резин арттың посудасы, мінекей, сразу осылай шығады. Кез келген затты осында тауып алуға болады. Осы бір орындықтарды да іздедім. Мінекей, бұлар да шығады, орындықтарды. Тағы да мына орындықты көрейік. Мінекей, бұлар да шығады. Осылай товарды фото арқылы іздеуге болады.